Пайғамбар алейхиссалам айтады, діндегі бауыр жайында, жақсы көретін бауыр дін жайында, иә? Алла субханала тағала кімге бір хайырды қаласа, хайыр деген өте ауқымды сөз, оның ішінде бүткіл нығмет бар. Кімге бір хайырды қаласа, оған жақсы досты береді дейді. Яғни жанымыздағы араласатын достың өзі жақсы болуы, бұл Алланың бізге берген өте үлкен нығмет екен, субханалла. Яғни қанша іздесең де досты негізінде сен өзің таңдай алмайсың. Өйткені адам ішінде біз білмейміз ғой. Адамның ішіндегісін білмейсің сен. Саған әдемі көріне береді бәрі. Дос болып көріне береді. А бірақ шынайы Алла үшін дос болуды, бұны Расул айтып жатыр, Алла тағала кімге хайырды қаласа дейді, оған солих, тақуа, жақсы, хайырлы оған дос береді дейді. Қараңыз. Дос береді. Кейін ин насия заккараху. Сол досы жаңағы бірдеңені, бір ақырет жайында есіне шығарып қойса, бір сауап нәрсені есіне шығарып қойса, ол есіне салып тұрады дейді. Ей, қой, досым, мынау дұрыс емес. Құдайдан қорық. Дұрыс емес мынау деп қазақ сөйтіп айтқан, дос жылатып айтады дейді. Не жылатып айтқан достар бағалау керек бауырлар. Дұшпан күлдіріп айтады дейді. Екінші бір сөзіне айтқан ауыз жаман дейді. Омар ибн Хаттаб айтқан ғой, радиаллаху анху. Кім менің кемшілігімді айтып жүрсе деген, менің кемшілігімді, мен оны өзім өте жақсы құрметтен адамға айналатын деп айтқан да ол кісі. Достарды бауырлар бағалау керек екен. Расул айтады, оны Алла тағаланың сізге берген өте нығметі ол дейді. Яғни хайырлы амал, хайырлы досты Алла тағала береді дейді. Ол не істейді ол досы? Ин насияху закараху. Ұмытып қойса есіне салып отырады. Не істейді ол? Уа ин закара аанаху. Оны шақырса ол көмектеседі дейді. Ей бауыр, менде проблема болып жатыр. Не айтасың десе, болды деп шаруасын бәрін тастайды да, жүгіріп жанында болады сенің. Міне Алла үшін дос болғанда осындай болады, субханалла.